Ассалаумағалейкум, менің есімім Ердастан. Мен бүгіннен бастап YouTube желісіне телефонда, ноутбукта және интернет желісінде кездескен мәселелердің шешімін салып отырамын деп шештім. Себебі қазақша ақпараттар аз. Менде мынандай мәселе туындады кеше. Накопительный дискті қосам, бірақ ноутбугым көрмейді, бірақ анықтайды. Басқан кезде мына жерде тұр: открыть устройство принтер извлечь HD 680 деп тұр, бірақ өзі көрінбейтін. Этот компьютер кірген кезде дискі жоқ. Ашып қарайын десем. Сол кеше күні бойы әурелендім, келесі бір ноутбукқа салып, содан көшіріп, сөйтіп әурелендім екі ноутбуктың арасында. Сосын бүгін отырып таптым мәселенің шешімін. Соны көрейік, неден болған. Этот компьютердің үстіне мишканың оң жағын басамыз, управление басамыз, одан кейін управление кіргеннен кейін қарасаңыздар, диспетчер устройства, дисковые устройства, міне ADATA HD 680 тұр. Барлығы нормально, ешқандай сұрақ белгісі, ешқандай белгі жоқ. Барлығы дұрыс, драйвер бәрі. Енді запоминающие устройства, управление дисками барамыз. Қарасаңыздар, мұнда барлық дискілер тұр. ADATA HD 680 тұр, әдем жұмыс істеп тұр, бірақ қандай айырмашылық бар үш дисктің арасында? Мына дискілерде CD деген әріптері берілген. Ал мұнда жоқ. Мәселе осыда екен. Оң жақты басамыз, дисктің үстіне таңдап изменить букву диска или путь к диску. Добавить. Назначить букву диска. Мына жерде автомат түрде таңдалып тұр. Мына жерден таңдасаңыздар да болады өздеріңіз. Бірақ мен сол алтында қалдырам, окейді басам. Ал енді көрейік, міне диск ашылды. Қарап көрейік. Мына жерде біздің дискіміз көрініп тұр, бәрі жақсы, ойдағыдай. Бұл мәселенің шешімі осындай болды. Жазылыңыздар арнаға. Тағы да мәселелердің шешімін салып отыратын болам. Қазақша контентті дамытайық. Сау болыңыздар.